қайрат, ұранымыз әр уақытта жаңа жеңіске жету. Қызым Бексаева Дамира сұнатынан келіп отырым. Міне бүгінгі көріп отырсыздар, іс-шараларға қатысып, соның міне үшінші кезеңінен өтті отырық, енді бірінші кезеңі қалды. Мәселе осы қатысып, қазақтың бұрынғы аталарымыз сияқты батырдың баласы боламыз деген, сондай жолдарын жалғастырамыз деген біздің ұрпақтарын ұрпаққа жалғасып отырған дәстүр. Соны ұйымдастырып қатыстық, соған біз қуанып отырмыз. Мен осы мектепте оқимын, аты жөнім Нұржан Мұхамбет, 7-ші сынып оқушымын. Біздің тобымыз Сұңқар, ұранымыз Сұңқардай қалықтаймыз, ешқашан жалықпаймыз. Әр азамат өзінің отанын қорғау өзінің парызы, қасиетті міндеті. Сондықтан осыларды өзіміздің, еліміздің жаңа патриотты солар үшін қызмет ететін, солар үшін өздерінің қызметтегі борыштарын орындау үшін, соларға сапалы болу үшін соған тырысатында мен өте қуанып отырмын. Себебі қазір көріп отырмын, жарыс өтіп жатыр. Бәрі ұйымдасқан түрде, ешқандай жаңағы қателік андай болған жоқ. Сондықтан мен әрқашанда осы мектептің ұжымына да оқушыларына да әрқашанда сәттілік деймін. Шынын айтқанда жаяу көп жүремін, бірақ велосипедпен көбіне жүремін. Өте қуаныштымын осындай жеңіс мерекесі қарсаңында келіп осы жерде осы Назарбаев зияткерлік мектебінің іс тәжірибесімен танысып жатқаныма өте алғысым шексіз әкімшілігіне, рахмет. Іс тәжірибе бөлісу үшін келдік, алғысымыз шексіз. Осы білім ордасының басшыларына, әкімшілігіне, қосымша оқушыларға шахмат әліппесі, яғни үйірмесі бар, соны үйретем. Біраз нәрселерді білдік, көрдік, өзімізге керек нәрселерді түйіндік. Велосипедке жаңағы бала кезімізде тепкенбіз, содан кейін бір 20-30 жылдан кейін қазір қолға алдым, бүгін бірінші күн. Есте бар қалған екен, бірақ сондай бір керемет сезімде болады екенсің. Жақсы, қуанып отырмын бүгін осындай үлкен шараға қатысып. Өзімнің әлі де болса спортпен айналысу керектігін мойындап отырмын. Істеуге болады екен, жаспын деуге, кәрімін деуге болмайды екен. Соған көзім жетті. Осы жарысымызда үлкен нәтиже көрсетіп жеңіске жеткен біздің дарын тобына кубок беріледі, бас жүлде.